Ассалаумағалейкумдер! Месторождение Қаратұрын, ТОО Бузачинев, ТОО Каспиан Дриллинг, Атырау құрылыс және тағы да басқа мекемелер осы елде болып жатқан қазір митингке қолдау, жұмысты толықтай тоқтатып, қазір Ақтау қаласына жол жүрейін тұр барлық жұмыстар. Мына қазіргі ночной сменнен шығып тұрған жігіттер, іште демалып жатқан барлық мекеме бойынша жұмыс тоқтатып, қазір Қаламқас кен орнында, Қаражанбас кен орнында жұмысшылар да жұмыстарын тоқтатып, Ақтау қаласына кетіп жатыр дейді. Месторождение Қаратұрында толықтай өз жұмысын тоқтатып, Алла бұйырса, Ақтау қаласына митингке. Қазір қымбатшылық, елдегі жұмыссыздық, негізсіз бағалардың көтерілуі, мұнайдың баррелінің өсуіне қарамастан, керісінше елдегі газ, барлық коммуналканың қымбаттауы, елді қанау, тонау, негізсіз ел қаражатының жұмсалуы, осының барлығы жылдар бойы қозғалып келе жатқан мәселелерге енді соңғы шешімін, әділ шешімін тапқанға дейін жұмыс тоқтатып жатыр.